Кеш жарық, всем доброго вечера. Бүгін біз ілік септікпен танысамыз. Сегодня мы с вами будем знакомиться с родительным падежом. Мысалы, қазақ тілінде ілік септік. Ілік септіктің сұрақтары кімнің, ненің, бұл меншікті білдіретін сұрақ. Мысалы, кімнің баласы, менің балам. Кімнің ойыншығы, баланың ойыншығы. Біз ілік септікте нын, дын, тын жалғауларды қосып, кімнің заты, кімнің баласы, кімнің досы дегендей сондай сұрақтарға жауап береміз. Орыс тілінде бізде кішкене басқаша. Родительный падеж орысша кого, чего, чей, чья, чье, чьи деген сұрақтарға жауап береді. Қазақша аударғанда кімнің ненің болады, бірақ та сонымен бірге бізге осындай сұрақтар жүреді. Мысалы, какой, каких, какого, қандай деген сұрақтар, содан кейін неше, сколько, қайдан, откуда. Осы сұрақтарға қазір біз мысалдарды келтіріп көреміз, қай жерде қалай пайдалануға болады, где мы как можем использовать. Мен айтатыным сізге, мысалы, родительный падеж дегенде сіздер тура ойламаңыздар, қазақ тіліндегіндей ілік септік. Ол кішкене басқаша. Бұның функциясы, қызметі кішкене басқаша болады. Қазір мысалдарға қарап сіздер көресіздер, қалай жұмыс істейді родительный падеж орыс тілінде. Бірақ бұл септік өте маңызды септік. Бұны жақсы жаттап, үйреніп, таблицаларға қарап, жалғауларды көріп, үйрену керек. Айтатыным тағы, мысалы, категория рода дейміз, орыс тілінде мужской род, женский род, средний род, Мысалы, бізде зат есім, имя существительное, содан кейін прилагательное, сын есім бірге жүреді, Мысалы, үлкен үй, большой дом, әдемі бала, красивый ребенок. Осы сөздерді біз септегенде, зат есімдерде, мысалы, зат есімді большого дома, нет чего, нет дома, нет какого дома, большого дома. Дом мужской род болса бізде, большого, большой, прилагательный, ол да мужской род болып кетеді. Мына жерде прилагательный сын есімге біз мужской родтың жалғауын қосамыз. Сын есімде зат есіммен бірге болады. Бір қосымша, бір морфема қосылады бізде. Немесе әдемі бала, әдемі кого? Ребенка. Ребенка. Какого ребенка? Красивого ребенка. Енді әрі қарай көрейік. Мысалы, родительный падеж, ілік септік тағы қалай жұмыс істейді. Мысалы, есть деген сөз бар, бар деген сөз именительный падеж болады, атау септік, орыс тілінде бар атау септік. Родительный падеж бізде жоқ деген кезде біз родительный падежға қосып кетеміз. Сонда көрейік. Мысалы, есть что? У меня есть что? У меня есть зимняя обувь. Бұл атау септік. Менде не бар? Менде қысқы аяқ киім бар. Бірақ менде не жоқ? Чего у меня нет? Мына жерде жоқ болған кезде бізде жаңағы осы сөзіміз ілік септікке кетеді. Превращается в родительный падеж. Нет чего, нет зимней обуви. Зимней. Міне қараңыздар. Егер бізде сөзіміз женский род, в женском роде будет стоять, допустим, обувь деген сөз болсын, на мягкий знак заканчивается, немесе песня, өлең деген сөз, на я заканчивается. Сонда біз ілік септікте бізде и болады. Нет чего, нет песни, нет чего, нет обуви. Адыбысқа аяқталса, работа, нет чего, работы. Сонда мына жерде бірге бізде сын есім кетеді. Қалай болады? Зимняя обувь, зимняя песня. Нет чего, нет зимней обуви. Нет зимней песни. Песни зимней песни. Сонда бізде сын есім я болса, ауыстырғанда ілік септікте ей болады. Сын есімде бізде қандай деген зимней болады. Егер ая болса, интересная работа. Нет интересной работы. Мына жерде бізде ая болып тұр, прилагательный бізде ая соған аяқталады. Сонда нет какой работы?
нет интересной работы. Работа болса, работы. Нет красивой, красивая, красивой одежды. Адема киим жоқ. Егер бізде... Одежда, да, это тоже женский род. Одежда. Сонда одежды. Сонымен не көреміз біз? Егер бізде зат есім, атау септікте я, содан кейін немесе мягкий знак, содан кейін а дыбыстарға аяқталса, осы дыбыстар болса, бізде ілік септікте в родительном падеже осы дыбыстар иға ауысып кетеді, а дыбысы ыға ауысып кетеді. Сонда сын есімдерде я болса ей болады, а я болса ой болады. Ой болады. Какая, прилагательное. Сын есімнің сұрағы қандай қазақ тілінде? Какая красивая песня. Нет красивой песни сейчас. Нет зимней обуви. А теперь нужно запомнить следующее. Если у нас в слове существительное в атау-септік в именительном падеже есть буква Г, Х, К, Ж, Ш, Щ или Ч, допустим, книга, то когда мы склоняем это слово, у нас будет книги. И, не и, а и всегда. После этих согласных при склонении в родительном падеже всегда будет звук и. После а, и. Книга, книги, подруга, подруги. Допустим, дача, дачи, дачи. Осы даусыз дыбыстардан кейін а дыбысы болса, ілік септікте біз и дыбысын жазамыз. То есть нужно вот это все запомнить. Есте сақтау керек осы ережені. Ары қарай көрейік. Егер бізде средний род болса, мысалы, у меня есть модное стильное пальто. Модное пальто. У меня нет, жоқ менде, я? Нет модного пальто. Енді әрине пальто деген сөз ол өзгермейді. Пальто, кофе деген сөздер, я? Пальто, пальто. Нет чего, нет пальто. Нет какого пальто? Модного. Қандай пальто жоқ? Сәнді пальто жоқ. Менде, я? Сәнді пальтом жоқ. Сонда мына жерде қалай айтамыз, қалай көреміз? Мысалы, пальто, о, нет чего, пальто исключение, басқа сөзді алады, я? Мысалы, окно, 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 я? Нет чего, окно, нет чего, нет окна, нет окна, в доме нет окна, в доме нет какого окна, в доме нет большого окна, яркого окна. Если слово заканчивается на е, море, нет моря, нет моря, теплого моря болады. Сонда средний родта бізде көп сөздеріміз о, содан кейін е дыбыстарға аяқталады. Ілік септікте аға ауысады, содан кейін е, яға ауысады. Прилагательныйдарға келсек, сын есімдерді көрсек, онда бізде ое болса о го болады, е болса е го болады. Я. Мысалы, у нас нет общего дела. На небе нет яркого солнца. Нет чего, нет солнца, нет какого солнца, яркого солнца. Модного пальто. Типа там. Мужской род, да? Новый ноутбук. Я купил новый ноутбук, у меня есть новый ноутбук. Мужской род, нулевое окончание, жалғауымыз жоқ. Нет чего, нет нового ноутбука. Ноутбука нету, да? Но нет нового, какого. Енді көрейік, мужской род бізде қалай болады? Если, егер бізде сөзіміз мягкий знак осыған аяқталса, онда я болады. Допустим, конь, коня. Есть конь, нет кого, нет коня. Если нулевое окончание, телефон, жалғау болмаса, нет чего, нет телефона.
Если у нас и, қысқа и болса, онда чего? Чая. Есть чай, нет чая. В родительном падеже элексептікте бізде мягкий знак яға ауысады, нулевое окончание а болады и я болады. Енді сын есімдермен бірге көрейік. Например, прилагательное сын есім добрый, добрый конь. Нет доброго. Какого? Қандай доброго. Я, доброго коня. Синий, синий. Нет синего телефона. Синего телефона. Большой, большой телефон. Нет большого телефона. Вкусный чай, вкусный чай. Горячий чай. Нет вкусного чая. Нет горячего чая. Сонымен қайтадан көрейік, давайте посмотрим. Міне, бар, есть, бар, атау септік. Настоящее время осы шақта бар, менде бар. Зимняя обувь. Енді родительный падеж. Жоқ, менде жоқ. Зимней обуви. Обуви, обуви, зимняя, зимней. Интересная работа. Есть работа. Какая интересная? Нет, нет. Чего? Нет работы. Какой работы? Интересной. А я, ой, работа, работы. Есть пальто. Пальтом бар. Пальто есть. Модное пальто. Нет модного пальто. Пальто слово исключение. Пальто бізде септилмейді. Пальто, пальто осылай қала береді, яркое, теплое, синее море. Нет. Какого моря? Синего, теплого моря. Мужской род. Новый ноутбук. Есть новый ноутбук. Нет нового ноутбука. Нет чего, нет нового ноутбука. Ну, это же множественное число. Теперь вот это, да? Бұл жаңағы бізде осы шақ болды, настоящее время. Енді мені көрейік. Келер шақ, содан кейін өткен шақ. Келер шақ, өткен шақ. Был, была, были, было. И будет. Болды, болады дегендей. На жерде не болады, кім болады. Именительный падеж, атау септік. На жерде не будет. Не будет или не было. Родительный падеж болып шығады. Егер болса, бұл именительный падеж. Болмаса, бұл родительный падежге элексептікке ауысып кетеді. Не будет чего, не было кого, не было чего. Мысалы, например, у меня было что? У меня было хорошее образование. Средний род. У меня было образование. У меня не было чего? Образования. И я. На жерде де бізде солай болып тұр, Образование. Образование. У меня будет хорошее образование. У меня не будет хорошего образования. Келер шақ, өткен шақ бірдей болады. Мужской род, допустим. У меня был друг. Нулевое окончание. У меня был друг. У меня будет друг. Менде досым болады. У меня будет друг. У меня не было друга. Друг, друга. У меня не будет друга. Нулевое окончание мужской род переходит на а. На жерде біз көрсеттік. Нулевое окончание переходит на а. У меня была подруга. У меня была подруга. Не было подруги. Женский род. А переходит на и. У меня была подруга. У меня не было подруги. Бірдей болып тұр. Өткен шақ, келер шақ бірдей болады. Средний род и я. Нулевое окончание а. Женский род а.
и. Сондықтан now бәрі, осының бәрі осы таблицамен бірге келіп тұр. Осы жалғауларды жаттау керек. Нужно все это довести до автоматизма. Нужно выучить. Все абсолютно одинаково. Все повторяется, все возвращается. Средний род бір бөлек, мужской род тағы бір бөлек, женский род тағы бір бөлек. Соны бәрін үйрену керек, жаттау керек. Ал енді көпше түрін көрейік. Көпше түрінде множественное число қалай болады? Именительный падеж есть, родительный падеж нет, жоқ. Да? Допустим, у меня есть вкусные конфеты. Вкусные конфеты. У меня нет вкусных конфет. То есть еще можно так, да? У меня есть, у меня много вкусных конфет. У меня много вкусных конфет, да. У меня много вкусных конфет. У меня нет много вкусных конфет. У меня мало вкусных конфет. Разницы нет, много, мало, все равно будет вкусных конфет. Вкусные конфеты, вкусных конфет нет. Допустим, чистые окна, чистые окна, нет в доме чистых окон. Чистые окна, нет чистых окон. Нет чего? Нет окон. Каких окон? Чистых. Их болады мына жерде. Умные парни, умных парней. Нет умных парней, не осталось умных парней. Да, мало очень их. Мягкие игрушки. У ребенка не осталось мягких игрушек. У ребенка мало мягких игрушек. У этого ребенка много мягких игрушек. Нет мягких игрушек, много мягких игрушек. Мало мягких игрушек. Мало умных парней. Нет, много умных парней. Да? В доме много чистых окон. Много вкусных конфет. На жерге қарайық, көріңіздер, посмотрите. Допустим, множественное число, атау септік бізде именительный падеж, интересные, мягкие, ие. Родительный падеж или септікте болады қандай, каких? Интересных, мягких. Интересных друзей, мягких диванов. Нет чего, нет мягких диванов. Много чего в магазине, много мягких диванов. У тебя много интересных друзей. У тебя очень много интересных книг. Негізі бұл көпше түрі өте сондай қиын таблица, өте қиын форма. Сондықтан мына жерде осы мысалдарға қарап көрейік. Мысалы, хорошие картины, да, есть хорошие картины в музее, на выставке есть хорошие картины. На выставке очень много хороших картин. Или наоборот, мало хороших картин. У меня нет хороших картин. Картины болса, картин, здесь нулевое окончание, жалғау болмайды. Важные дела. У меня в городе важные дела есть. У меня нет важных дел. Или наоборот, у меня много важных дел. Дела болса, на жерде дел болады. Түсіп қалады бізде, нулевое окончание будет. Важные дела, много важных дел. Мало важных дел. Красивые дома. В этом городе есть красивые дома. В этом городе много красивых домов. В этом городе мало красивых домов. Мысалдарға көріп, соларды осылай нақты қарап, жаңағы үлгі ретінде визуально, да, можно запомнить оны. Красивых домов. Известные врачи. В этой больнице есть известные врачи. В этой больнице работает много кого? Известных врачей. Врачи болса, врачей болады. Мысалы, мына жерде қараңыздар, егер бізде сөздеріміз существительное, врач, ч дыбысқа аяқталса, мяч, ч дыбысқа аяқталса,
Онда родительный падеж көпше түрінде болады мячей, врачей. Сонда мына жерде осындай дыбыстарға аяқталса, бізде көпше түрінде родительный падеж ей болады, врачей. Много приехало на конференцию известных врачей. В этой больнице нет известных врачей. Интересные музеи, да? В Париже много чего. В Париже много интересных музеев. Есть ли у вас в городе интересные музеи? Да, у нас много интересных музеев. Интересные, интересных. Музеи, музеев. И болса ев болады. Современные кухни. Современных кухонь сейчас очень много. В этом мебельном магазине много современных кухонь. Кухонь, да? И болса мына жерде, допустим, мына жерде современные кухни. Мына жерде кішкене жуан болып тұр кухни. Сондықтан современных кухонь яқты знак қосамыз. Сонда сөзіміз кішкене жұмсақ болады. Кухонь деп айтамыз. Просторные спальни. У вас есть просторные спальни? Здесь очень много просторных спалень, да? Спальни, спалень болады. Сондықтан мына жерде мысалдар өте көп, осыған қарап шығыңыздар. Смотрите вот на эти примеры и приводите, заменяйте свои примеры. Мысалы мына жерде вот бұл осы шақ болды ғой, есть, нет. Мына жерде был, было, были, было, будет, не было, не будет, родительный падеж. Допустим, дома. У меня были дома, у меня не было домов. Дома, домов, множественное число. Да, у меня были телефоны, у меня не будет телефонов. У меня будут дома, у меня не будет домов. Ну, примерно, осылай болып тұрады. То есть, нужно смотреть сюда, на примеры, и подставлять свои примеры. Осы мысалдарға қарап, өз мысалдарыңызды келтіру керек. Мысал, көрейік, енді осы мысалдарға қарайық. Бүгін Астанада қатты боран жоқ. Мысалы, сегодня нет сильного бурана. Енді сұрақ қояйық. Нет чего, не жоқ бізде. Мысалы, қазақ тілінде не жоқ, орыс тілінде чего родительный падеж болып тұр. Не бізде бұл атау септігін сұрағы, я? Нет чего, нет бурана. Нет чего, нет бурана. Какого бурана? Сильного бурана. Қандай буран жоқ? Қатты буран жоқ. Буран, что буран? Буран какой? Буран сильный, мужской род, я? Буран. Сонда біз осы сөзді іліксептікте қойғанда, когда мы ставим в родительном падеже, біз жалғауын қосамыз. Бурана в мужском роде. И прилагательное бізде солай кетеді, сын есім. Осы буран деген сөзбен бірге кетеді. Сильного. Сильный, какой? Деген жалғау болады. Сильного. Какого? Сильного бурана нет. Сильного бурана нет. Сөйлегенде біз ого деп айтпаймыз. Сөйлегенде біз айтам сильного. Жазғанда сіздер жазасыздар. Сильного бурана. Ары қарай көрейік. Мысалы, в этом кафе нет вкусных пирогов. Осы кафеде дәмді пирог жоқ. Нет чего? Нет пирогов. Пирог деген сөз, я? Пирог. Пирог – это один. Пироги – это много. Пироги – много, множественное число. Сонда біз на жерде пирогов деп айтпаймыз. Чего? Здесь бурана, а здесь пирогов. Множественное число, көпше түрі. Пирог чей? Мой. Это мужской род. Но здесь у нас будет пирогов. Каких? Қандай? Каких пирогов нет? Вкусных. Вкусных. Множественное число. Окончание «х» болады, я? Вкусных. В этом кафе... Бірінші біз айтамыз, атау септікте мы говорим в именительном падеже. Вкусный пирог.
вкусных пирогов. Нет чего вкусных пирогов. Қайтадан айтам сіздерге. Қайта оны айтам. Дұрыс сұрақ қою керек. Вопрос правильно ставьте. Сұрақты қалай қоясыздар? Сол сұрақта сіздер жауап табасыздар. Не қазақша, не орысша болсын. В этом кафе нет вкусных пирогов. Ары қарай көрейік. У нас нет общего дома. У нас нет чего? Чего у нас нет? У нас нет дома. Дома. Какого дома? Общего. Дом чей? Дом мой. Мужской род, да? Буран тоже мой. Мужской род. А мы знаем, біз білеміз, мужской род болса, элексептікте, в родительном падеже, единственное число, жекеше түрінде бізде а қосылады. Дома. Бурана. Общего. На жерде сильного ого, на жерде общего. Неге? Общий. Общий. Сильный. Сильный үй болады, общий и болады, мягче. Жұмсақтау кішкене айтамыз. Сильный бізде кішкене жуандау болады. Ого. На жерде общий. Мягкий, жіңішке. Общего болып шығады. Соны есте сақтау керек. Нет общего дома, нет сильного бурана. Басында атау септікте қою керек. В именительном падеже поставьте, содан кейін септік жалғауды қосқанда сіздер білесіздер. Қалай, не қандай жалғауды қосуға болады. Я вышел откуда? Я вышел. Міне, откуда? Қайдан шықтым? Откуда я вышел? Я вышел из дома. Из дома. Откуда я вышел? Из дома. Из какого дома? Из своего дома. Из своего дома. Из чего дома? Из своего дома. То есть мы можем сказать из какого дома, а можем сказать из чего дома. Өз үйімнен шықтым. Қайдан шықтым? Өз үйімнен шықтым. Ары қарай көрейік. Это телефон генерального директора. Это телефон генерального директора. Это чей телефон? Бұл кімнің телефоны? Бұл бас директордың телефоны. Мына жерде нақты қазақ тіліндегіндей іліксептік болып тұр. Кімнің телефоны? Бас директордың. Сонда қалай болады орысша? Это телефон кого? Директора. Директор. Кто? Он, мужской род. Значит, а болады. Какого директора? Генерального. Потому что генеральный, сильный. Генерального директора. Это номер генерального директора. Это квартира нашего директора. Кого директора? Деп осылай айтамыз. У тебя раньше не было интересной работы. Көрейік, мына жерде. Сенде бұрын қызық жұмыс болған жоқ. Опять не было. Не было чего? Не было работы. Работа чья? Работа моя. Женский род, да? Работа. Нет чего? Нет работы. Чего? Не жоқ, жұмыс жоқ. Қандай жұмыс? Қызықты жұмыс. Интересной работы. Интересная, женский род, интересная работа, интересной работы. Женский род бізде интересной работы болып шығады. Сондықтан біз не көріп тұрмыз? Что мы видим? Қалай дұрыс болады? Мужской род болса, если слово стоит, если существительное мужского рода, то будет буран, бурана. Если женского рода, работа, работы болады. И прилагательное сын есім, соответственно, будет такого же рода, такое же окончание, как у существительного. Мужской род болса, мужской род болады. Женский род болса, женский род болады. Үй жұмысын сіздерге қазір Азамат жібереді. Сол жерде жаңағы нүктенің орнына ставить пропущенные буквы. Соларды қойып көресіздер. Мысалдарды келтіресі осы элексептік бойынша родительный падеж. То есть все, что мы сегодня проходили, бүгін біз не өттік, соны сіздер үйде істейсіздер. Өз мысалдарыңызды келтіресіздер. Сол. Рахмет сіздерге. Сау болыңыздар.